Добрый день, уважаемые коллеги. Тема пресс-конференции «Информационно-профилактическая акция интернет-қауіпсіздігі». Спикерлермен таныстырып өтейін. Малғаждаров Бекжан Дәулетұлы, Шығыс Қазақстан облысы полиция департаментінің киберқылмысқа қарсы іс-қимыл басқармасы бастығының орынбасары, полиция полковнигі. Дулатұлы Рауан, Шығыс Қазақстан облысының полиция департаменті киберқылмысқа қарсы іс-қимыл жөніндегі ішкі істер органдарының аға жедел уәкілі, полиция майоры. Бекжан Дәулетұлы, сөз кезегі сізде. Мы очень рады, что вы рассматриваете такие темы. Мошенничество. Неоднократно вы здесь у вас уже побывали. Размещает сидеть что доводите до населения такие актуальные вопросы. Тема интернет-мошенничества в настоящее время является самой актуальной не только для нашего региона, как говорится, и для всей республики. Согласно статистике, с начала года на территории нашей области жертвами мошенников стали более 700 уже жителей области. Из них примерно 90-95% русскоязычное население, которое говорит только на русском языке, но 5% являются казахстанскими тұрғындар. Основные моменты, если рассказать, схема мошенничества является одной, это получить денежные средства либо доступ к персональным данным жителей нашей области. Это складывается как в основном это, если брать чисто финансовые манипуляции, это вложение денег в лжеинвестиции. Как вы знаете, в социальных сетях много информации, рекламы, лжерекламы, которые используют персональные данные личности знаменитых людей, предлагают заработать большие деньги, вложиться в инвестицию, либо прокрутить деньги в криптовалюте. Это все является мошенническим способом получения как персональных данных, так и ваших денежных средств жителей области. В основном также могут использовать, вот наших потерпевших используют как дроперы, кто уже включился в, допустим, игру мошенника и вкладывает деньги в лжеинвестиции. Их же счета используют как перевалочная база для вывода денежных средств обманом людей уже в других регионах. Как посредников используют уже. Есть также случаи, когда наши мошенники используют обман, представляя сотрудниками полиции, Национального банка, сотрудникам КНБ. Но во всех этих случаях они пользуются только наивностью наших граждан. Первоначально, когда им говорят, что, допустим, на ваш оформленный кредит, они вступают в ступор, не знают, что делать, и верят этим людям, которые обещают им быстро помочь и решить эту ситуацию. Также по основным способам хочу дальше продолжить мой коллега. Старшего первополномоченного по особо важным делам. Қайырлы күн брифинг қатысушылары. Бүгінгі брифингтің тақырыбы жаңағы қазіргі қоғамда актуалды орын алып жатқан қылмыстың түрі интернет алаяқтық. Қазіргі таңдағы интернет алаяқтық тақырыбы тек біздің өңір үшін ғана емес, жаңағы бүкіл республика үшін өзекті болып отыр. Атап өткендей, ағымдағы жылдың басындағы статистикаға сәйкес біздің облыс аумағында осы санаттағы 700-ден астам қылмыс тіркелген. Алаяқтардың схемасы әрдайым бірдей, әрі олардың мақсаты сіздің және деректеріңізге қол жеткізу арқылы сіздің қаражатыңызды жымқырып алу болып табылады. Олар бұған әртүрлі сылтауларды пайдалана отырып қол жеткізеді, және ол жаңағы орын алып отырған интернет алаяқтықтың ең көп таралған түрлері жаңағы алаяқтар банк және банктердің қауіпсіздік қызметкері ретінде өздерін таныстыру арқылы жаңағы сіздің жеке шотыңыздағы сіздің жеке деректеріңізді пайдалану арқылы несие рәсімдеп сіздің ақшаңызды жымқыру. Екіншісі, жалған инвестицияларға ақша жұмсау арқылы. Және де өте қазір кең таралған интернет алаяқтың түрі, алаяқтар өздерін құқық қорғау және мемлекеттік органдардың қызметкерлері ретінде өздерін таныстырып, жаңағы біздің жәбірленушілердің ақша қаражатын жымқыру. Келесі түрге тоқталатын болсақ, алаяқтар зиянды сілтемелер арқылы сіздің мессенджеріңізді бұзғанда, бұған мысал келтіретін болсақ, сіздің танысыңыздың атынан жаңа WhatsApp желісі арқылы сізге хабарлама жазып, қандай да бір жағдайларды түсіндіріп отырып, сізден қандай да бір ақша сумасын алу мақсатта пайдаланады. Келесі алаяқтар коммуналдық және қызмет қызметкерлері ретінде өзін таныстырады. Жаңағы коммуналдық бұл
қылмыстың түрі көбінде осы қылмыстың түріне жаңағы жәбірленетін тұлғалар пенсионерлік возрасттағы қызметкерлер болып табылады. Жәбірленушілер жаңағы оларға коммуналдық қызмет арқылы қоңырау шалып, солардың қандай да бір SMS кодтан алу арқылы жаңағы сол кісілерге несие рәсімдеп алып жымқырып жатады. Жоғарыда аталған интернет алаяқтың түрлері алаяқтар өздерінің әрекетінде қолданатын тәсілдердің тек бір бөлігі ғана болып табылады. Қазіргі таңда интернет алаяқтықпен күресу шараларына тоқталатын болсақ, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің 2023-2025 жылдарға арналған киберқылмыспен күресу ведомстволық бағдарламасына сәйкес облыс аумағында жыл сайын республикалық маңызы бар жедел профилактика шаралары жүргізіліп отырады. Оған мысалы қазіргі уақытта 4 және 7 тамыз аралығында Қазақстан Республикасы аумағында контрафакт жедел профилактика шарасы жүргізіліп отыр. Сонымен қатар облыс тұрғындарын ескерту қорғау мақсатында біз өз тарапымыздан стоп алаяқ жедел профилактика шарасын өткізіп отырмыз. Бұл жедел профилактика шара жаңағы халықтың қаржылық немесе құқықтық сауаттылығын арттыру мақсатында жоспарланған, сол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Еще добавим, да, что государство как департамент полиции не стоит на месте, мы все принимаем меры для уменьшения финансового времени, которое получилось в результате обмана потерпевших. Мы также устанавливаем дропер, в котором были деньги переведены в последующем. Наши жители области, которые стали потерпевшими, имеют право обратиться в судебном порядке для возврата денег, которые, допустим, передал тому же дроперу. В отношении дропера возбуждается в гражданском порядке дело для возмещения ущерба, нанесенного потерпевшим. Сейчас такие случаи уже есть. Большинство жителей, которые уже обратились, которым мы установили, что человек незаконно получил деньги от потерпевшего, то есть незаконно обогатился, возвращает деньги, или есть уже решение суда, что им признали их незаконно полученным и обязали вернуть всю сумму, переданную мошенническим путем данному человеку. Многие уже обратились в нашу область, и есть дела, что возвращаются эти деньги. Или непосредственно перед суд обратился человек, брокер, допустим, добровольно возвращает полученные деньги незаконно. Такие уже моменты есть. Не стоит отчаиваться, что, допустим, на вас уже оформили кредит, деньги завладели, эти государства пошло навстречу населению и приняли ряд таких хороших, на наш взгляд, решений, чтобы помочь гражданам. Также в течение, допустим, по постановлению следователей, по документу, что человек обратился в правоохранительный орган с мошенничеством, и на него оформили кредит, банки приостанавливают кредит, не взыскивают в течение полугода. Эта процедура может, допустим, если человек в эти промежуток времени не установил своего брокера, не смог деньги вернуть себе, не себе, а банку вернуть, этот срок продляется еще на полгода. Это надо просто нашим жителям подойти к своему следователю, получить эти бумаги или сказать, чтобы этот следователь сам непосредственно направил бумагу в банк. Такие меры уже государство принимает, оно уже идет реально с Национальным банком, данная процедура уже расширена. Спасибо. Брифинг өңірлік коммуникациялар қызметінің инстаграмдағы парақшасында тікелей эфирде көрсетіліп жатқан еске сала кетейін, келе алмаған журналистер қосылып өз сұрақтарын жолдай алады. Әріптестер, сұрақ-жауапқа көшсек, переходим ко второй части нашего брифинга. Уважаемые коллеги, если есть вопросы, можете задавать. Жыл басынан бері 700-ден астам қылмыс тіркелді дедіңіз, интернет алаяқтыққа байланысты. Соның қаншасы ұсталды, сол туралы айтып өтесіз? Оны жасаған адамдар жалпы ұсталып жатыр ма? Және екінші сұрақ, шаралар қабылданып жатыр дедіңіздер. Алаяқтардың айласы қазір күннен күнге өзгеріп жатыр, әлеуметтік желі, жасанды интеллект деуші. Былтырғымен салыстырғанда азаю бар ма? Немесе керісінше көбейіп келе жатыр ма? Сол туралы дерек келтіре аласыз? Қазіргі таңда 60-тан астам қылмыстық іс полиция қызметкерлерімен ашылды. Жаңағы 60-тан астам қылмыстық іспен шешім қабылданып, қылмыскерлер қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Былтырғы
статистикаға сәйкес жаңағы былтырғы жылмен салыстырғанда қылмыстық өсім бар орын алуда. Что еще добавить? Нет такого понятия, ну, в случае, допустим, совершила это сейчас преступление. Люди к нам приходят, которые совершили 2-3 года назад, вот, допустим, потерпевший, который в 2022 году обманули его, и он в течение 2 лет продал свои, допустим, 2-3 квартиры и вложил деньги в инвестиции. И он пришел только вот в этом году, в 2025 году. В 2022 году его начали обманывать. И он в течение 3 лет его систематически вот обманывали, и он решил вот в это распустить нам заведение. В таких случаях, ну, допустим, если вот 100 человек брать, из них 30 человек это в прошлые года. В 2024 году их начали обманывать, они в этот год перешли. Или, допустим, ходили, не знали, что делать, в полицию не обращались, вот знали, что деньги, допустим, можно с дроперов взыскать. И вот сейчас вот обращаются к нам. Это как длящийся, долго идет преступление, допустим, обманули, ну, не хочет человек заявлять, чего-то может бояться, стесняется кого-то, что как обманули. И идет потом в полицию, просто только потому, что какие-то меры уже государство принимает. Сейчас у нас с конца прошлого месяца департамент открыли свою страницу Киберпол, нижнее подчеркивание Киберпол. Там выкладываем ежедневно все материалы, которые, допустим, случились, ну, мошенничество есть. Вот, допустим, сегодня случилось, ну, допустим, обрабатываем и на следующий день, через неделю, уже неделю, ну, выкладываем, чтобы население знало. Может попросить население, подписывайтесь, пожалуйста, на нашу страницу, будете уведомлены о каждом факте мошенничества. Скажите, а дроперами ведь не всегда люди становятся осознанными? То есть там бывают такие случаи, когда набегают какие-то коварными тягами. В отношении этих людей бывают оправдательные? Эти дела рассматривают суды в частном порядке, гражданском, ну, гражданское дело производства открывается. Мы как сотрудники полиции просто устанавливаем, действительно получил этот человек деньги, как он получил эти деньги, мы его допрашиваем, ну, в рамках уголовного дела своего. Куда он дальше деньги делал, дальше он перечислил. Это вопрос относится к гражданскому суду, они рассматривают. Законно, ну, все денежные средства, которые, допустим, человек получил, они являются незаконным добром. Знал он человек или не знал, это тоже никак не влияет на решение суда, допустим. Он может, допустим, вот, если вообще ни при чем, это еще может быть как-то мотивировать, что он не возместит деньги. Если он никому счет свой не давал, кто-то украл, допустим, его счет, как-то воспользовался его счетом другим, что он, ну, к этому отношения не имеет. В основном у нас дроперы это те люди, которые добровольно, ну, осознанно передают свои персональные данные или свои номера карточек третьим лицам, тем же самым мошенникам. Телеграм продают, в других социальных сетях, хотят заработать, допустим, в прошлом, до сегодняшнего момента, до полугодия, допустим, наши предприниматели свои QR дальше передавали QR, чтобы заработать деньги. У них открыт есть Каспий QR, ну, счет, и они этим мошенникам, допустим, передавали и получали свои проценты. Есть люди, которые добровольно осознали, что это, и сразу шли в полицию, рассказали, что вот так. А есть люди, которые получают деньги, ну, получали, теперь они возвращают деньги. Сколько сумму получил, допустим, через свой магазин провел, вот столько он будет возвращать нашим потребителям. Басқа сұрақтар жоқ болса, брифингті аяқтаймыз.